Өскемендегі техникалық оқу орнында ашылған көлік құрастыру шеберханасында жас мамандар автокөліктің барлық түрін құрастыру, жөндеу, диагностика жасаудың толық жүйесін үйреніп жатыр. Былтыр 90 айында президент тапсырмасы бойынша Қытайдың автокөлік құрастырудағы әлемге әйгілі Лу Бан шеберханасы өңірде жұмысын бастаған еді. Алақпан айында президент осы шеберхананың жұмысымен танысып, үкіметке еліміздің барлық өңірінде ашуды тапсырған болатын. Қытайдың Тянцзин институты шеберхананы толық жабдықтап шыққан. Қытай мемлекеті 1 миллион доллардан инвестиция ретінде беріп отыр. Алғашқы кезеңде шеберхана жасақталып, қажетті құрал жабдықтармен толықтырылды. Қазір толық іске қосылды. 15 оқытушы инженер Қытайдағы Лу Бан шеберханасына барып, тәжірибе алмасып қайтты. Біздің мына оқытушыларымыз келесі уақытта да сол Қытай Тянцзин кәсіптік институтына барады. Тамыз айында осы 15 адам сонда барып конференцияға қатысып, өздерін біліктілігін артыру деген мәселелердің бәрін көрсетіп, сонымен қатар электромобильдің құрылысын, сонымен тағы басқа мәселелерін, аккумуляторлы батарея туралы сондай жұмыстарын бәрін айтып кетеді.